Ертең қасиетті Рамазан айы басталады. 13 сәуірге қараған түні мұсылман қауымы ауыз бекітіп 30 күн бойы ораза ұстауға кіріседі. Өткен жылы төтенше жағдайға байланысты мешіттер толығымен жабық болса, биыл 5 уақыт намаз, жұма намазы, тарауық намазы мен ауызашар өңірдің санитарлық эпидемиологиялық жағдайына қарай өткізіледі. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте облыстың бас маманы, бас имамы Кенжетай Байкемелұлы мәлімдеді. Әдетте Рамазан айында мешітке халық көп жиналатын. Биыл 5 уақыт намаз, жұма намазы, тарауық намазы мен ауызашар өңірдегі санитариялық эпидемиологиялық жағдайға қарай ұйымдастырылатын болды. Алайда Кенжетай Байкемелұлы ауызашарды үйде отбасы мүшелерімен бірге өткізген абзал дейді. Биылғы ауызашарларымыз тек қана өздеріңіздің жанұяларыңызда, отбасыларыңыздың қастарында болса өте нұр үстіне нұр болады. Өйткені көпшілік болып ауызашарға шақырып, онда жаңағында індеттің тарауына жол беріп қоятын болсақ, бұл өкінішті болады әрине. Брифинг барысында Кенжетай Байкемелұлы коронавирусқа қарсы вакцина оразаны бұзбайды деп айтты. Адамның ас қорыту жүйесіне ауыз немесе мұрын арқылы енген кезде ғана ораза бұзылмақ. Айта кетейік, биыл пітір садақаның мөлшері 420 теңге болып бекітілді. Оны онлайн түрде де беруге болады. Рамазан айында пітір садақасын беру жөніндегі Каспий қосымшасы қосылған болатын. Биылғы жылы біздің солтүстік Қазақстан облысы бойынша әрбір қала және де аудан мешіттерінде Каспий QR код арқылы және де ішіндегі қосымшасының арнайы тарауында садақа беру, пітір садақа, фидия, зекет деген тараудың ішінде өздеріңіз басып алып, сол жерде жан басынан үйден шықпай-ақ өздеріңіздің қосымшаларыңыз арқылы берулеріңізге болады. Ал денсаулығы ораза ұстауға келмейтін адамдар және ауыз бекітуге әл ауқаты жетпейтін қарт кісілер фидия садақасында бере алады. Оның көлемі 2500 теңге. Айта кетейік, 9 мамырға қараған түні қадір түні, ал 13 мамыры ораза айттың бірінші күні болады. Нұрбол Балғабеков, жаңалықтар қызметі.